Қайырлы күн оқушылар, бүгінгі видеода бесінші сынып математика пәні БЖБ-3-ті талдаймыз. Бізде келесідей тапсырмалар берілген, жалпы үш тапсырма берілген, осы тапсырмалар бойынша бүгін талдау жасаймыз. Бірінші тапсырмамызға тоқталатын болсақ, чертеж бойынша шеңбер элементтерін тауып жазыңыз деді. Бізде сызба берілген, және төрт нұсқада осылардың шеңбер элементтерін тауып жазыңыз деді. Яғни әрқайсысын анықтауымыз керек. А нұсқасында F нүктесі. Яғни нені білдіретін жазу керекпіз, иә. Бұл нұсқасында FA кесіндісі, FA дегеніміз мына тұрған кесінді, және бұл нұсқасында CE кесіндісі, міне мына тұрған кесінді, және Г нұсқасында BD кесіндісі, BD кесіндісі міне мына жатқан кесінді. Осы бойынша анықтауымыз керек, және сәйкесінше мына жерге толықтырып жазып шығуымыз керек. Олай болса, талдауды бастайық. Олай болса, бірден А нұсқасына өтейік. Бізде А нұсқасында жазылған F нүктесі нені білдіреді. Мына жерде менде картинаның үстіне жазу мүмкіншілігі жоқ, сондықтан төменге жазамын. Сіздер өздеріңіз дәптерлеріңізге F нүктесі деген жанына толықтырып жазасыздар. Яғни сіздерде қағаз түрінде шығарылған болса, иә, немесе дәптерлеріңізге өздеріңіз жазыңыздар. Қараңыздар, бізде F нүктесі дегеніміз не екенін сұраған, шеңбер берілген және шеңбердің тура ортасында орналасқан нүкте. Бұл біз шеңбердің центрі деп айтамыз. Сондықтан бірден түсінікті А нұсқасының жауабы центрі болады. Яғни F нүктесі шеңбердің центрі болады. Түсінікті ғой, иә? Келесі Б вариантына өтетін болсақ, FA кесіндісі дейді. Қараңыздар, мынау берілгеннен FA кесіндісін тауып алайық. F нүктесі бізде центр еді. Және А нүктесі бізде шеңбердің бойында орналасқан. Яғни шеңбердің центрінен шеңберге дейінгі арақашықтық, яғни кесіндіні біз радиус деп айтамыз. Сондықтан екінші Б нұсқасының жауабы радиусы, яғни FA кесіндісі радиусы болып табылады. Түсінікті ғой, иә? Біріншіде центрі F нүктесі ғана болды, соны таптық. Екіншіде FA кесіндісі деп тұр. Бұл FA кесіндісі шеңбердің центрінен, шеңбердің өзінен дейінгі ара қашықта жатыр. Бұл бізде радиус деп аталатын. Олай болса, келесіне өтейік. Так, ABC. Ну, осы нұсқалар мына жерде менде ағылшынша есептеліп кетті, нөмірленіп кетті. Сондықтан өздеріңіз жаза саларсыздар, иә. ABC емес, ABVGD. Енді қараңыздар, үшінші нұсқада CE кесіндісі дейді. Міне бізде берілген CE кесіндісі. Қараңыздар, CE кесіндісі бұл жалпы қалай өтіп тұр. Мына жерде бізде шеңбердің екі нүктесін қосатын екі түзу бар, кесінді бар, иә. Қарасаңдар, BD бар және EC. Бірақ BD кез келген жерде екі нүктені қосып тұр шеңбердің бойындағы, ал EC-да ол не арқылы өтіп тұр? F нүктесін басып өтіп тұр. F нүктесін басып өтсе, бұл центр, яғни шеңбердің екі нүктесін центрі арқылы басып өтетін түзуді, кесіндіні біз диаметр деп атаймыз, иә. Яғни шеңбердің екі нүктесін қосатын болса және ол центрі арқылы өтетін болса, оны диаметр деп айтамыз. Сондықтан үшінші жауап бізде диаметр болып табылады. Түсінікті ғой. Яғни шеңбердің екі нүктесін қосып тұрса кесіндіміз және ол міндетті түрде центрін басып өтетін болса, оны диаметр деп атаймыз. Енді келесі төртінші нұсқасына өтейік. BD кесіндісі дейді. Міне қараймыз суретімізге. Сызбада BD кесіндісі тура жанағындай шеңбердің екі нүктесін қосып тұр. Бірақ бұл кесіндіміз бізде, иә, ешқандай да центрін басып өтіп тұрған жоқ. Сондықтан бұрынғы біздің өзіміз өткен материалдарға сүйенетін болсақ, бұны BD кесіндісін біз орды деп атаймыз. Біздің осыханға дейінгі CE кесіндісі де қордаға жатады. Бұл ең үлкен қордасы болып табылады. Бірақ ол бас нүктені басып өткендіктен оны диаметр деп атаймыз. Бұл BD бізде диаметрді басып өтпейді, сондықтан бұл бізде қорда деп аталады. Сондықтан бізде төртінші жауабымыз міне осындай болады екен. Түсінікті ғой, иә? Бірінші есепте міне бізге чертеж бойынша шеңбер элементтерін тауып жазыңыз деген, соларды сәйкесінше жазып шықтық. Бірінші сұрақ барлығыңызға түсінікті деп ойлаймын. Сондықтан егер түсінбесеңіздер, сұрақтарыңызды комментарияға жазып кетіңіздер.
бұл жерде сіздерде чертеж сәл өзгеше болып келуі мүмкін, және атаулар басқаша болуы мүмкін, сондықтан осы видеоны толық түсініп қарасаңыздар, және анықтамаларды білетін болсаңыздар, кез келген есепті өздеріңіз шығара аласыздар. Ой, осы екінші есебімізге өтейік. Бұл жерде кестеде С дәрумені бар азық-түліктер мәлімет берген еді. Осы мәліметтерді дөңгелек диаграммаға бейнелейміз дейді. Азық-түліктер берген төрт түрлі, және 100 грамм бір қарбызда, немесе ананаста, грейпфрутта, лимонда С дәрумінің қанша миллиграмм екенін берген. Мысалға 100 грамм қарбызда 6 миллиграмм С дәрумені бар. Ананаста 24 миллиграмм С дәрумені бар. Грейпфрут, лимонда сәйкесінше осылай берілген. Бұл тапсырманы шығару үшін біз дөңгелек диаграмма сызып аламыз алдымен. Ол диаграммамызда, яғни бірінші шеркәдімі шеңбер сызып аламыз, оның центрін және радиусын салып қоям. Бұл бізде осы түрде болады. Мен бірден төртеуін сызып қоям, өйткені бізде төрт түрлі берілген атау азық түлік. Сәйкесінше әрқайсысын осылай орнына салыстырып алайын. Атауларын жазайық. Бізде біріншіміз қарбыз берілген. Қарбыз. Және екінші ананас берілген. Келесіде грейпфрут берілген. Және лимон берілген. Міне әрқайсысын жазып қойдық. Және әзірге шеңберлерімізді центрін және радиусын көрсетіп, барлығын есеп дайындап қойдық. Енді қараңыздар, бізде 1 грамм 100 миллиграммыз жалпы қараңыздар, мынандай нәрсе. Мына толық шеңберіміз бізде толық бұрыш деп аталатын, және 360 градусқа тең. Олай болса, иә, біз 100 граммды есептейтін болсақ, біздің 100 граммымызда 100 грамм дегенімізде ол толық, яғни 360-қа тең деген сөз. Енді осы арқылы бізде 1 граммды табу керек. 1 граммыз қаншаға тең болатын. Олай болса, біз білеміз, иә, пропорция арқылы шығаратын едік бұны. Олай болса, 360-ты 1-ге көбейтесіздер, және онда 100-ге бөлесіздер. Олай болса, x тең болады. Мен жақша арқылы жазамын, өйткені менде бөлшек санын жазу кішкене ыңғайсыз болады. Міне, 1-ді көбейтемін 360-қа, және бөлемін, мына бөлу белгісін білдіреді балалар. Естеріңізде сақтап алыңыздар, слэш деп аталады, соны бөлуді білдіреді. 1-ді 360-қа көбейтеміз, және бөлеміз 100-ге. Олай болса, 1-ді 360-қа көбейтсек 360, 360-ды 100-ге бөлетін болса, бізде 3,6 болады. Яғни 1 грамда 3,6 бар екен. Олай болса, қалай жасаймыз? Мынаны шығару үшін қарбыз, ананас, грейпфрут және лимонда миллиграммдарын табу үшін. Осы берілген сандарды, яғни 6-ны, 24, 40, 50-ді осы 3,6-ға көбейтеміз. Қараңыздар. Мен бірінші жазып алайын, мысалға 6-ны көбейтесіздер 4-ге. Ой, 3,6-ға. Е? Келесіде 24-ті көбейтесіздер 3,6-ға. 3,6-ға. Келесіміз 40. 40-ті көбейтеміз 3,6-ға. Және соңғысы 50 грамм, 50 миллиграмм. Осыны біз 3,6-ға көбейтеміз. Міне, әрқайсын осылай көбейтеміз. Көбейтіп алған соң, әрі қарай осыны дөңгелек диаграммамызға саламыз. Олай біз көбейтіп, 6-ны 3,6-ға көбейтетін болсақ, бізде 21,6 болады. 24-ті 3,6-ға көбейтетін болсақ, 86,4 болады. 40-ті 3,6-ға көбейтеміз, бізде 144 болады. Және 50-ді көбейтетін болсақ, 180 градус болады. Ой, градус деп, миллиграмм, міне. Осылай салып алдық, ой, шығарып алдық. Енді әрқайсысын мынау шеңберге салу арқылы біз анықтаймыз қанша жерін бояп тұрғанын. Біріншіге тоқталайықшы, 21,6 дегенімізді есептейтін болсақ, қалай жасау керек. Ол үшін мына жерде шеңбердің мына центр нүктесі бар ғой. Соған транспортерімізді қою арқылы біз өзіміз осы бұрышты салып керекпіз, 21,6. Егер де бұлай сызатын болсақ, міне мына түрде бізде болса, иә. Бұлай болған кезде біздің түзуіміз 90 градус болатын еді, міне мына 90 градус. Енді осыны бөлетін болсақ, 2-ге тура 46, ой, 45 градус болады.
Енді 45 градустың жартысы примерно, я 22,5 па? Енді мынаны соны жобалап мен салып қойын сіздерге. Ал сіздер оны транспортердің көмегімен саласыз. Транспортердің нүктесін, яғни ортасындағы осы бас нүктені центрға қоясыздар. Және мынау линия бойынша транспортердің сызығы дәл келу керек. Содан кейін мына жерден қарайсыздар да транспортерде қанша градус осы 21-ді бүтін алтын тауып аласыздар да белгілеп сол центрмен екеуін қосасыздар. Міне осы аралық сіздерге жаңағы не болып табылады. Түсінікті ғой, иә? Осы аралық бізде 21,6, яғни дөңгелектің осынша проценті қарбызда бізде С дәруменін береді. Осы ретпен әрқайсын шығарасыздар. Транспортердің көмегімен сіздерде оңай шығады. Ал мен сіздерге жобалап сызып беремін. Түсінікті ғой. Яғни ананасты салатын болсақ, қараңыздар, 86,4 көз жаңа ғана мен айттым, иә. Қалай болса бізде 90 градус болатын көрсеттім. Сондықтан тура сол әдісті қолданып 86,4 деген 90-нан кем, бірақ сәл өзгешелеу болады, иә. Сондықтан мен қазір сәл 90-нан кішірек келтіріп осы нені сызып қоямын. Мынау тура 90 болса 86 деген примерно осы жерден болды дейік. Менде жобалап сызғандықтан сәл өзгешелеу болады. Бірақ сіздер өздеріңізде дұрыстап нақты сызасыңдар. Міне мынау диапазон менде бояуға да келмей тұр мына жерде. Осы диапазон бізде жаңағы ананастық қанша С дәруменің бар екенін білдіреді. Грейпфрутты салатын болсақ, бұл жерде бізде 144 дейді, яғни 144-іміз 100-ден көп, және 180-ден аз, примерно мынандай жерде болады. Міне. Так. Осылай сызып қоямын. Осы аралықта болады. Түсінікті ғой, иә? Және боялатын диапазон мынау диапазон болады. Мынау көп сызықтан бастап мына жерге дейін бояйсыздар. Менде мына ортада істегендіктен кішкене ыңғайсыз бояп көрсету. Енді қараңыздар, 50-ге қарайықшы, 50%-да. 50% деген жалпы негізі жартысы деген білдіреді ғой, иә. 180 градус дейді, 360-тың жартысы 180. Міне. Тура осының жартысы. Осы диапазон бізде лимонның қанша С дәруменің бар екенін білдіреді. Түсінікті ғой, иә. Мына жерде тағы қайталап айтамын, боялатын диапазондар. Мынау сызық пен мынау сызықтың ортасы. Осы бізде қарбыздың қанша С дәрумені бар екенін құрамында, ананастың қанша құрамында С дәрумені, және грейпфруттың қанша С дәрумені бар екенін, және лимонның қанша дәрумені бар екенін көрсетесіздер. Менде бояп қоятын мүмкіншілік жоқ, сондықтан сіздерде толық көрсетсеңдер болады. Мен былай жазып көрейін, қазір жасалса. Міне, осы диапазонды көресіздер. Осы жерде сіздерде міне жаңағы не бар? Құрамында. Түсінікті ғой, иә? Сәл ыңғайсыз, сәл әдемі емес, бірақ сіздер оны өз дәптерлеріңізге дұрыстап салсаңыздар болады. Мен қазір осылай бояп мүмкіншілігінше көрсетіп жатырмын. Бірақ дәптерлеріңізге өздеріңіз дұрыстап салыңыздар. Қазір барлығын бояп шығайын, содан кейін көрсетемін. Міне осылай бояп көрсетсеңіздер болады осындай түрде. Екінші есеп түсінікті деп ойлаймын. Барлығы түсінікті сияқты. Түсінбесеңіздер, сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментарий жазып кетіңіздер, жауап беруге тырысамын. Келесі үшінші тапсырмамызға өтейік. Үшінші тапсырмамызға өтетін болсақ, суретте кубтың жазбасы бейнеленген еді. Оша кубты құрастырыңыз деді. Анықтаңыз, РК нүктелерімен қандай нүктелер беттеседі, ПР қабырғасымен жазбаның қандай қабырғасы беттесіп қыры болып табылады дейді. Мінде бізде көк берілген, және мына түрдегі бізде сурет берілген. Енді қараңыздар, оша кубты құрастыру үшін мынаның көрінбей тұрған барлық қабырғаларын анықтауымыз керек. Егер де мүмкіншілік болса, мынаны қағазға сызып, кесіп алып құрастырсаңыздар, әр бұрышын түсіндіруге болады. Енді қараңыздар, міне бізде куб берілген, иә. Егер де осының S, C, C, F, N, S бұрыштары деп алатын болсақ, міне мынау тұрған бетті, иә, осы жерді есептейтін болсақ,
Онда осыған сәйкес қарама-қарсы қабырғалар болады. Осыған қарсы тұрған қабырға, мына бір бүктелген бізде көрінбей тұрған бұрын болады. Мынау қарсы бет болады. Яғни мынау CFSN-ға қарсы бетіміз MB OA болады. Жоғарғы беті, мына тұрған беті DEFC болады. Және төмендегі астыңғы беті NSRP болып табылады. Және мынау көрініп тұрған беті FKLN болып табылады. Осы арқылы анықтау керек. РК нүктелерімен қандай нүктелер беттеседі дейді. Яғни қарама-қарсы иә. ФР қабырғасымен жазбаның қандай қабырғасы беттесіп, қары болып табылады. Осыны анықтауымыз қажет. Бұл тапсырманы орындау үшін мен сіздерге суретті өзім салып, сол бойынша көрсетем, және түсіндірем. Жалпы суретте әрбір нүктесін және беттесетін нүктелерді барлығын көрсетіп қойдым. Негізі мынаны жаңағы қағазда кесіп алып жасасаңыздар және белгілеп отырсаңыздар өздеріңізге бірден түсінікті болады. Сол бойынша мынау А және Б нұсқаларының жауаптарын табатын боламыз. Олай болса суретке назар аударып, мен мына жерде суретке салып қойдым иә. Нақты бізде мынандай сурет берілген. Қызыл сызықпен сызылғандар бізге көрініп тұрған жақтары және пунктирный линиямен қарамен сызылғандар бұл бізге көрінбей тұрған жақтары. Және әр нүктенің қай нүктемен беттесетін мен бірден жазып қойдым. Егер сіздер оны өздеріңіз орындасаңыздар, сіздерге бәрі түсінікті болады. Енді қараңыздар, анықтаңыз дейді. А вариантында R, K нүктелерімен қандай нүктелер беттеседі дейді. Олай болса аласыздар да, мен мына жердегі А-ны қай нүктемен беттесіп тұр, соны қарайсыздар. Мен бірден жазып қойдым. А нүктесі, R нүктесі бізде А нүктесімен беттеседі. R А-мен беттеседі деп жазып қоясыздар. Енді қарайтын болсақ, бұл жерде екіншіде К нүктесінің қайсымен беттесетінін сұрап тұр. К нүктесінен қарайсыздар. Міне бізде К нүктесі мында берілген, және беттесетін нүктелерімен бірден жазып қойдым. Е және М нүктелері. Сондықтан мына жерде жазасыздар. Так. К мен М және Е нүктелері беттеседі. Е М нүктелері беттеседі. Міне осы жазастар. Бұл бізде бірінші нұсқаның жауаптары. Так, келесі сұрағымызға қарайтын болсақ, бұл жерде Б нұсқасында ПР қабырғасымен жазбаның қандай қабырғасы беттесіп пара болып табылады дейді. Бізде ПР, міне мынау берілген қабырға кесінді иә. Так, ПР-іміз осы бізде, міне ПР. Осы жерде, осымен дейді, қандай қабырға беттесіп қара болып келеді дейді. Өздеріңіздің кордонды ашылған түріне қарасаңдар, мына жерде бізде үш бөлікке бөлініп тұрған, иә, мына жерде мына А жатты, және келесі бөлігінде О жатты ең шетінде. Осы шетіндегі О бүктеліп келген кезде мына қабырғасы болады бізде мынау А шеті. И үстіне жабылатын, яғни мына бетіндегі жабылатын осы шетіндегі төрт не болады қабырға. Осы қабырға болып табылады. Олай болса, мынау беттесіп келетін қабырға бізде ОА бола ма? АО деп жазамыз ба? ОА болады. Яғни мына жерге жазасыздар. ПР қабырғасы Б нұсқасында. ПР қабырғасы ОА қабырғасымен беттеседі. Беттесіп қыры болып табылады. Қабырғасымен беттесіп. Яғни осы екінші жауабымыз осы түрде болады.